Әсемгүл, сіз бірінші болып кірдіңіз. Кеш жарық, достар, қалайсыздар? Жұмада тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Жаңыл ханым, қалыңыз қалай? Кеш жарық. Достар, даусым жақсы естіліп тұрма, бейнем жақсы көрініп тұрма, қосу белгісін қойсаңыздар. Кенжегүл ханым, қалайсыз? Эльмира ханым, Гүлмира ханым, қалайсыздар? Достаева, Оразова, қалайсыздар? Сағындық сізді, дейді Анар ханым. Өткен жұмада шықпай қалдым, демалып жүрдім. Қайырлы күн, қайырлы күн. Қайырлы түн екен ғой түн. Даусым жақсы естіліп тұрса, қосу белгісін қойсаңыздар. Бейнем жақсы көрініп тұрса, қосу белгісін қойсаңыздар. Қалайсыздар? Жаннат ханым, қалайсыз? Гүлнара, жүзіңіз нұр шашып тұр, дейді. Рахмет, жандарым. Жақсы сөз айтып, менің көңілімді көтерсеңіздер, Алла Тағалам сіздердің көңілдеріңізді көтерсін. Аудиторияны тексеріп алайық. Мені бұрыннан танитындарыңыз 8 қойыңыздар. Бұрыннан танып, нәтиже көрсеткендеріңіз 8 қойыңыздар. Бірінші рет көріп тұрғандарыңыз 1 қойыңыздар. Ты кто такая, я тебя знать не знаю дегендеріңіз 0 қойыңыздар. 8 санымен қатты бұл. Нәтиже көп болса, көп 8 қойыңыздар. Аз болса, аз 8 қойыңыздар. Ал мені просто жақсы көрем дегендеріңіз, сердечка қойыңыздар. Сердечка, сердечка, сердечка жазыңыздар. Клара ханым, қалайсыз? Красота, дейді. Мен бүгін естеріңізде болса, Мальдивке кетіп бара жатқан кезде, келгеннен кейін, Мальдивтің энергетикасымен мықты мощный прокачка жасап берем деген, денежный прокачка. Сол сабақтың үшінші күнінен шықтым бүгін, содан шыға салып, осы жерге кірдім. Екі сабақ өтті, енді біреуі бар, бұйыртса оны жексенбі күні өткізем. Оны жексенбі күні өткізіп болғаннан кейін, қазір эфирдің соңына дейін отырғандарға, дүйсенбі күні күшті бір күшті жаңалығым бар, соны айтам. Маржан, қайырлы кеш. Маған қоятын сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіздер. Мен сіздерге бүгін бір күшті нәрсе айтып бергім келіп тұр. Өзімнің жүрегіме келген қалау, деп айтсақ болады ма, қалай. Жүрекпен айтқым келіп тұр да. Бүгін күні бойы эфирге шыққанда не айтам, деп ойланған кезде, маған первый импульспен келген ой, жүрегіме түскен сезім, эмоциялар туралы айтқым келіп тұр. Эмоцияларыңызды танып, эмоцияның қай деңгейінде екендеріңізді білгілеріңіз келе ма? Қосу қойыңыздаршы, білгілеріңіз келсе. Кеш жарық, кеш жарық. Чөте бүгін адам аз. Жан-жаққа жіберейік, достарымызды шақырайық. Самолетикпен жоқ дегенде бір 10 досыңызды шақырыңызшы. Как всегда красивая, изобильная, Құралай ханым, обожаю вас, дейді. Рахмет жан. Қай қаладан сіз дейма? Мен Алматы қаласынамын. Бірінші рет танып отырған, бірінші рет көріп отырған адамдар жазып жатқан жоқ, сондықтан да өзімді таныстырмай қояйын. Жоқ әлде танымайтындарыңыз бар ма? Таныстырыңыз десеңіздер, таныстырайын. Мейрамгүл ханым, қалайсыз? Қалайсыздар? Давайте жан-жақтан адамдарды шақырып жіберейік. Құралай деген қыздар көбейіп кетті мен оқырмандарымның ішінде. Нұргүл ханым, Шолпан ханым.
Сізді тыңдамасам нөл балам дейді. Нау, Атоми Хелп деген кісі бізде сабақта жоқсыз ғой, сіз сабақ түсінбей жатқан, сабаққа байланысты сұрақтары бар адамға бізде деген чат бар, сол чатта түгел біз әрқайсымен сөйлесіп отырмыз, сұрақтарына жауап беріп отырмыз. Сіз сол чатта жоқсыз, или болмаса вообще сабақта жоқ адамсыз, значит. Мальдив аралдары қандай екен? Вот, осы жерден бастайықшы, қыздар. Кім Мальдив туралы білгісі келіп отыр? Көзіңіз ісіп тұр ма дейді, мүмкін. Мүмкін. Ал Мальдив аралдары туралы айтайын. Ол менің армандарымның бірі болған, Мальдив аралдарына барып демалу. Бірақ білесіздер ма, ең қызық бір немене мен просто так барған жоқпын. Өзіммен жеке қалу үшін бардым. Өзіммен жеке қалуға, өзіме рұқсат етуіме мүмкіндік жасаған менің еркіндігім болды. Біз бүгін неде сабақта сана деңгейлерін талдадық та, сана деңгейлері қандай болады, сол сана деңгейлерінің деңгейіне байланысты адамның өмір сүрудегі қуанышы, бақыты, ақшасы, жаңағы проявленность, өзінің миссиясын орындауы, бәрі соған байланысты болады деп сол туралы әңгім айттық та. Сол кезде мен айтып жатырмын да, еркіндік деңгейі, жеңілдік және еркіндік деңгейіне келген кезде мен түсіндіріп жатырмын. Менде мысалы еркіндік деңгейінен өтіп кеткен адаммын. Яғни мен кез келген уақытта өзім не қалаймын, соны орындай алам. Мен де оны орындауға қорқыныштарым жоқ, оны орындауға елден ұят болады, не істеймін, тіл білмеймін, қорқамын, үйтіп қалам, бүйтіп қалам, сөйтіп қалам, не болады екен деген сияқты. Сондай нәрселер менде жоқ, оның бәрін проработать етіп тастағам. Сіздерге де проработать етіп тастауға кеңес берем. Сондықтан да менде еркіндік. Кез келген уақытта қалаған жеріме бара аламын, даже тіл білмесем де. Түсінесіздер ма? Сол еркіндік деңгейінің арқасында мен беседа с собой деп айтам ғой, ылғи да өзіңмен сырласу, иә? Өзіңді өзіңнен артық ешкім түсінбейді дейді ғой. Бірақ өзіңді түсіну үшін қалай түсінудің жолдарын менен үйренесіздер. Өзімді түсінудің жолдарын мен үйреніп сіздерге үйретіп жүрмін ғой. Мен өзім проработка жасай аламын. Менің курстарымнан, менің проработкаларымнан, менің менторствамнан, мендегі интенсивтен өткеннен кейін адамдар өздерін сезіне алады, өздерінің эмоцияларын распознавать ете алады, өздеріне не керек екенін, қайда кетіп бара жатқанын, яғни мына жерінде үшінші көзі пайда болады адамның. Сондай состояниеде өмір сүреді. Менің проработкаларымнан кейін, менің сабақтарымнан кейін сіздерге психолог, коуч деген нәрсе керек емес болып қалады. Мүмкін ана өте бір глубинный, өзіңіз түсінбеген, жұмыс жасай алмаған нәрсеңізбен жұмыс жасатуға маған келуіңіз мүмкін, бірақ сізге просто бір сағатына 10,000 теңге алатын, 15,000 теңге алатын психолог сізге керек емес болып қалады. Сондай состояниеге жету үшін, мен сіздерді жеткізу үшін бірінші мен өзімді жеткіздім ғой. Тіпті до того өзіммен проработканы былай да жасай беремін, до того мен өзге шет мемлекетке, тынық жаңағы үнді мұхиттының ортасындағы аралға барып өзіме проработка жасадым. Ол жаққа барғандағы менің негізгі запросым, өзімде запрос болған страх одиночествоны жеңгім келеді деген. Страх одиночество деген жеңген кезде не болады? Өте сол страхтың астында жатқан колоссальный энергия босайды. Сол босаған энергия менің өмір сүру деңгейімді көтереді. Түсінесіздер ма? Яғни жағдайымды жақсартады деген сөз ғой. Маған келетін ақшада,
изменение болады, өсу болады. Менің қарым-қатынасымда өсу болады. Менің бақытты, өзімді бақытты сезінуімде өсу болады. Үйімнің берекесінде өсу болады. Өзімнің берекемде өмірге деген көзқарасыма деген бір өсулер болады да. Сол өсулердің келесі бір деңгейіне өту үшін сол страх одиночествомен жұмыс жасаймын деп бардым. Бұл бірінші өзім үшін қойылған запрос. Екінші қойылғаным сол страх одиночествомен глубже жұмыс жасауды үйреніп алсам, мен өзіме келген клиенттерге соны проработка жасаған кезде менде не өседі ғой? Профессионализм өседі. Соны өз бойымнан өткізгім келді. Жалғыз қалып, бірінші практикада жалғыз қалдым, жалғыз алыстағы аралға бардым, соны жасаймын деп жасап келдім. Представляете, қалай жасалынды маған? Менің ұстазым Розенбаумна айтады ылғида. Біздің айналамыздағы болып жатқан нәрсенің бәрі пранас дейді. Пранас. Мальдивта жатсам, бір танысым маған бір кино жібереді ғой. Баян Есентаева продюсер болып түсірген «Бақыт» деген кино бар екен ғой, фильм бар екен. Соның сылқасын жібереді. Ананы көріп отырамда деген мен прям өзімнің ішімдегі программалар көтеріледі ғой. Қат көтеріледі. Кім көрді сол нені? «Бақыт» деген кино. Қат көтеріледі ғой. Тура еңіреп тұрып жылаймын ғой, представляете? Ана программаны өте глубинный жатқан нәрсе бері қарай көтерілген кезде мен өзіме өзім шок болып қаламын ғой. Маған проработкаға келген кезде адамдар айтады ғой, мен не үшін жылап жатырмын, мен түсінбей жатырмын, не үшін жылап жатырмын, сіз мені қалай жылатып жатырсыз деп. Мен ештеңке демеймін, просто бүйтіп трансқа кірген кезде, уже проработкаға кірген кезде көздерінен жас өзінен өзі саулайды ғой. Менде не то что көзімнен жас, прям жанымның айқайы шығады ғой, прям деп тұрып жылаймын ғой. Сонда мен бұрын просто қарайтынмын Розенбаумнаның сөйтіп айтқан сөзіне. То, что происходит внутри нас, снаружи нас, это внутри нас, это про нас деп айтатын. Мен сол кезде прям 200% көзім жетті. Анау киноны көріп отырған кезде көтерілген қорқыныштар. Менде, представляете, еркекке деген қорқыныш бар екен. Ана киноны көріп отырған кезде еркекке деген қорқыныш, содан кейін на ол кинода ер адам әйел адамға физический насилие жасайды, физический насилие жасайды екен. Бірақ менде психологический насилиеден тұрған қорқыныш тағы көтеріледі ғой. Сонда менің страх одиночества деп ойлап жүргенім, ол емес екен. Мендегі анау глубинный көтерілген ер азаматқа деген қорқыныш пен психологический насилиеден қалған қандай да бір алгоритм бар екен. Ол білмеймін, менікі ма, жоқ, мамамдікі ма, біздің мына женский линиядан келген нәрсе ма, білмеймін, бірақ мен соны прям сездім, соны чувствовать еттім. Сіздер өздеріңізді любой киноны көріп отырған кезде өздеріңізді бүйтіп бақылап отырыңыздаршы. Именно қандай историяға, қандай нәрсеге ішіңізден бір нәрсе көтерілді. Сіздер кино көрген кезде жылайсыздар ғой. Именно сол программа сізде бар. Бұрын мен киноны жыламай көре алмайтынмын. Жылап, ішіңіз бір нәрсе болып, сүйтетін болса, сол программа сізде бар. Именно сол программамен жұмыс жасау керек. Ол әрбір көтерілген программамен жұмыс жасай беруге біздің психологқа ақшамыз жетпейді десеңіздер, вот, пожалуйста, менде деген өзіңе психолог бол курсы бар, мендегі менторство бар. Оқыңыздар, үйреніп алыңыздар да, вот любой жерде отырып, кино көріп отырып та, біреумен сөйлесіп отырып та өзіңізге проработка жасай бересіз. Ішіңіздегі ана сізге жағымсыз, жайсыз, төменгі толқындағы эмоцияларды өшіріп тастай аласыз. Просто оның техникасын үйреніп алу керек менен и всё. И анау менен көтерілген кезде мен шокта болдым. Мен вообще, менде ондай нәрсе бар деп ойламаппын, представляете? Мен де сіздер сияқты адаммын. Менде де непроработанный жерлерім бар. Мен бір 70% қана проработкадан өткен адам шығармын. 100% адам проработкадан өте алмайды. 100% өткен болсаңыз, онда сіз пайғамбарға айналып кетесіз. Мен пайғамбар емеспін. Мен адаммын, пендемін. Жұмыр басты пендемін сіздер сияқты. Менің алгоритмдерім бар. Мен өзімді бүйтіп өсіріп келе жатырмын ғой, анау түк жоқ жерден бері қаратай өсіріп, сана деңгейімді көтеріп, проработка жасап келе жатырмын ғой. Дәл сол өзімнің бойымнан істей беремін мен.
любой, мысалы, кітаптан оқиым, бір осознанность келеді, видео қарайым, бір осознанность келеді, алдыма проработкаға адам келеді, соны проработка жасап отырып, мен өзімде проработка жүріп жатады, өзімде осознанность келіп жатады, сол арқылы мен өзімді өсіріп жатырмын, өзімді өсіргенде жүрген жолмен сіздерді бүйтіп алып жүргім келеді, конечно, если вы хотите этого. Сөйтіп, мен өзіммен жұмыс жасайым деп, страх одиночествомен жұмыс жасайым деп, басқа бір программаларым страх одиночествомен жұмыс жасадым, өте круто трансформация жүрді. Мен тіл білмеймін ғой. Excuse me деп бері қаратып алам. Содан кейін good morning, hello дейм, сәлем дейм, соны білем. Одан кейін bye-bye, сау бол дегенді білем. Thank you, рахмет дегенді білем. Одан кейін соткада менде переводчик бар, сол переводчикқа өзіме керек айтқым келген нәрселерді жазып алам да, бүйтіп соны көрсетем. Солай өмір сүрдім. Бір санаулы ғана сөздерді білем ағылшынша, мен страх одиночествоны, тіл білмеймін деген қорқынышты, жалғыз жүруден қорқам, ана бақашаян шағып алады деген қорқынышты, сонымен бірге сыртта жалғыз жүрсем бірдеңкеге ұрынып қалам деген қорқыныш барлықтарыңызда болады. Мына жалғыз өзі не ғып жүр деп айтады, елдерде не ат болады, елдер әңгіме қылады деген қорқынышты бәрін проработала. Ол плюс еще бонус пен жаңағы ер азаматтарға деген қорқыныш бар екен. Психологически со стороны мужчин, психологически насилиеге байланысты менде бір программа бар екен. Жестокость бар екен. И соны проработала. Енді бәрін айтып, бірін айтып деп, мен соны өзім сезетімін. Білесіздер ма? Менің жаңағы балаларымның әкесі, мен қалай бір слабый болып қалам ғой. Қандай кезде слабый болып қалады? Адам ауырған кезде энергиясы төмен болады. Бір нересурсный бір состояниеде болам ғой. Сол кезде өзімше бейтіп шығады ғой. Маған әй деп шығып, сол кезде мен неге сөйтеді деп ойлайтын. Оказывается, менде жаңағы еркектердің жестокостьына байланысты программа бар екен. И сол программа, когда мен вне ресурса, ресурсым аз кезде бүйтіп көтеріледі екен да, сол кезде ана өзінше болып маған бүйтіп күш көрсетіп шыға келеді екен ғой. Представляете? Сол көтерілді ғой Мальдивта. Психологическое насилие от противоположного пола. Оны именно еркектен деп айтатын себебім, жаңа бақыт деген кинода оларда ол жерде физическое насилие болады әйеліне. Ал менде ондай насилие болмаған ғой, физически насилие болмаған. Менде прям көтеріледі ғой, оказывается, это психологический насилие программасы бар. Откуда не знаю. Ну, маған важно емес. Сіздерге де не важно болу керек. Оның қайдан келгені, қайдан шыққаны не важно. Вот именно сол алгоритмді распознавать етсең, сразу удалить надо. Вдох, выдох. Удаляю. Оның орнына алгоритмді жаңағы программаның орнына тура соған қарама-қарсы позитивті программаны орнатып үйрену керек. Бұл программаларды өзгерту, алгоритмдерді өзгертіп, өзіңе қызмет ететін программаны орнату, сені бай қылатын, бақытты қылатын, дәулетті қылатын, берекелі қылатын, қуанышта дені сау боп өмір сүретін, адам ғып қалыптастыратын программаны орнату біздің қолымыздан келеді. Мен ұлғида айтам ғой сіздерге, ол программаны қалай орнатамыз? Ол программаны біз вдох-выдохпен орнатамыз. Адам эмоцияны, жаңағы психологический насилие мужчины дедім ғой, это эмоция. Эмоцияны вдох-выдохпен сақтап қалады, біз вдох-выдохпен оны өшіре аламыз, трансформацияға ұшырата аламыз, коррозияға ұшырата аламыз. Вдох-выдох, вдох-выдох деп оны прям ерітіп өшіріп, оның орнына жаңа программа орната аламыз, сенімділік, махаббат орната аламыз. Өзімізге деген махаббат, әлемге деген махаббат, өзімізге деген сенімділік, әлемге деген сенімділік осы төменгі толқындағы программалардың бәрін быт-шытын шығарып, күлін көкке ұшырып жібереді. Просто надо уметь. Мен үйретем, көрсетем, оны деген бірнеше рет қайталап сіздермен бірге жасайым, сабақ бойы көмектесем, сол кезде сіздерде на автомате кез келген уақытта өзіңіздің алгоритміңізді распознавать ете аласыз, өзіңіздегі программаны түсіне аласыз, оны трансформацияға ұшырата аласыз.
Енді сіздің жан дүниеңізде трансформация болған кезде не болады? Сіздің бүкіл ұрпағыңыздың, өзіңіздің ғана емес, бүкіл ұрпағыңыздың жолы ашылады. Генетически распаковка болады. Генетически упаковка болады. Күшті упаковка жасап аласыз. Сөйтіп, неге барып, Мальдивқа барып, керемет проработка жасап келдім. Сіздерге байқалама мен. Даже сол проработкадан өткенім, даже дауысымнан байқалып жүр өзіме. Дауысымдағы бір қысылу, ұшқыну деген, қазір енді просто тамағым ауырып жүр. Қысылу, ұшқыну дегеннің кішкене бір какой-то бір дозасы менде бар болатын. Байқалама сіздерге. Мен өзімде байқалып тұр. Вот әр жерде қолдарыңызға пистолет алып алыңыздар да, бейді пистолет алып өздеріңізді зерттеп жүріңіздер. Кино көріп отырсыз ба, зерттеп отырып көріңіз. Қай жерде эмоцияңыз көтерілді, қай кезде жаныңыз қиналып кетті, ана кино көріп отырған кезде, қай жерде жылағыңыз келді, қай жерде энергияңыз түсіп кетті, қай жерде өзіңізді бір жайсыз сезіндіңіз, неге олай, бұл қандай программа болуы мүмкін, бұл менің ішімде тұр ғой, значит. Значит, мен ішімде тұр ғой, неге олай болды, ол қай кезде қойылды, менде, мен энергиямды жеп, маған келетін ақшаның жолын жауып жүрген, маған келетін бақыттың жолын жауып жүрген, дәулеттің, берекенің жолын жауып жүрген, осы нәрсе екен ғой, бұдан тезірек құтылуға асығайын деп, өзіңіз прямо өзіңізбен жұмыстаныңыз. Біреудің жаңағы өміріндегі нәрсені абсурдать етпеңіз. Біреу үйтіп жатыр екен, о, үйті қапты ғой, бүйті қапты ғой деп, біреудің қиналғанын айтып, әңгімелеп, өзіңіздің жан дүниеңізді утешать етпеңіз. Біреудің ажырасқанын, біреудің күйеуінің тастап кеткенін, біреудің күйеуінің измена жасағанын, біреудің енесінің ұрсып жатқанын, біреудің енесімен дұрыс өмір сүре алмай жатқанын, біреудің анаусын, мынаусын бәрін қарап отырғаннан көрі өзіңізді зерттеңіз. Вот күйеуіңіз бірден кетеді, эмоцияңыз көтер, ішіңізден бір негативті эмоция көтерілді. Бұл не? Сразу зерттеңіз. Балаңыз тыңдамай қойды. Не көтерілді сізде? Сразу зерттеңіз. Енді осыны зерттей алу үшін бүгінгі эфирде мен сіздерге эмоциялар туралы айтқым келеді. Кім қалайды менің эмоциялар туралы айтқанымды? Эмоциялардың төрт түрін жіктеп айтып бергім келіп тұр. Және эмоцияның деңгейлерімен таныстырғым келіп тұр. Эмоцияның деңгейлері болады, сананың деңгейлері болады. Эмоцияның деңгейлерін өзгерту арқылы сана деңгейін көтеретін болсаңыз, тез көтерілесіздер. Біз қазір мына 3 күндік сабақта сана деңгейін бүгін өттік қой, бүгін сана деңгейімен көтерілдік. Егер сол сана деңгейін көтеруге қатысу үшін эмоциямен жұмыс жасалып баратын болса, вообще күшті болады. Мысалы, былай ғой, адам жаңағы қыздарына бетіне крем жағардың алдында оның астына сыворотка сала жағасыздар, сыворотка, тоник бір нәрселер жағып бар, кремді жақсаңыздар күшті сіңеді, әдемі болады ғой, эффектісі жақсы болады. Сол сияқты мына сана деңгейлеріне проработка жасау үшін ең бірінші эмоцияның деңгейлеріне проработка жасап алсаңыздар, мынауски болады, сол комплексіне болады ғой. Эмоция туралы айтайын ба? Эмоция туралы болайын деп жатыр қыздар. Енді қыздар қараңыздар. Қыздар, жігіттер, кім бар білмеймін ғой, мына жерде кімдер отырған. Тонер дейді, я, тонер. Мен бетіме мынандай, ойбай, мен күшті ғып күтім жасайым. Анадан кейін ананы жағам, мынадан кейін мынаны жағам деп өтірік айтпай ақ қояйын. Мен қолыма ілінгенді нарахате, намахабате жаға берем, эффектісі мынандай болады ғой. Любой нәрсені махаббатпен жасасаңыздар, эффекті мынандай болады. Прямо анадан кейін ана, мынадан кейін мынау деп перфекционизм слишком керек емес. Енді қараңыздар. Жаңа Мальдив туралы айтайын дегенді ары қарай айтайын. Мальдивқа барам деп армандап жүргендеріңіз, вот қазір запрос қойыңыздар өздеріңізге. Мальдивке барам, прям не? Жоспар қойыңыздар, программа қойыңыздар. Мальдивке барған кезде реальность ожидания болмас үшін мына нәрсені біліп алыңыздар. Мальдив ол жерге сіздер табиғаттың әдемілігін сезіну үшін бару керексіздер. Егер сіз комфорт, сервис, мен деген мынандай бір андай керемет жерде ғана жүргенді, сервисі мықты, әдемілікті, комфорт, богатствоны ғана люблю дейтін болсаңыз, мен сияқты, мен сондай адамын, мен комфортты жақсы көрем. Менде комфорт болу керек, любой нәрсе әдемі болу керек, жаңа болу керек, мен сондай адаммын да. Бірақ Мальдивке барған кезде
мен енді бүйтіп адамдарда не істейтінмін, бірақ глубоко соны түсінбеген ғой. Мальдивке барған кезде менде деген, мен андай табиғат әдемі, прям су әдемі, пальмалар әдемі, жағалау әдемі, бәрі күшті, бірақ ол жақта сервис не очинский. Сөзі мен отырдым да, басқа бірі болса реакцияға кіретін еді. Мен, немене сонша ақша, неменеге төледім, деп шып. Мен енді күндігі 500-600 мыңдыққа барған жоқпын, сразу сіздердің алдарыңызда айтам. Енді күндігі 600-700 мыңдықтардың сервисі енді күшті шығар деп ойлаймын. Ой жерде болған жоқ, ол туралы айта алмаймын. Бірақ мен барған жерім, трехразовый питаниемен 1.5 миллионға бардым. 7 күнге. Барлығы соның ішінде кірген. Трехразовый питание, 1.5 миллионға бардым, бірақ жататын жеріміз таза, әдемі, бірақ не емес, мындай комфорт, сондай богатство емес та. Сол кезде мен отырдым да, реакцияға кірген жоқпын. Это же про меня, значит, мен әдемілік, комфорт, богатство деп жүріп, табиғатпен байланысым үзіліп қалған ғой. Алла Тағаламның жоспарын қарасаңыздаршы, табиғатпен байланысқа түсіру үшін мені Мальдивқа апарды. Шүкір Аллаға, күндік ана 600-700 мыңдықты алсам да болады, оған шамам жетеді. Бірақ именно оны алғызбаған ғой Алла Тағалам. Мен ойладым, мен өзіме проработка жасаймын. Мен көбінесе ұйықтадым қызыр. Ұйықтадым. Проработкадан кейін мен өзімнің әдетім ұйықтаймын. Өйткені проработка кезінде көп энергиямды жағып жіберемін. Өзім-өзім проработка жасадым. Ұйықтадым. Көп уақытым ұйықтаумен кетті, шомылумен кетті, күннің астында қыздырынумен кетті. Ана көлеңкеде жатып алып, неде, качелияда, качалканда не болады ғой, төсектер. Сол жерде жатып алып, өзіммен өзім размышлять етуге кетті. Сонда менің түсінгенім, это же про меня, Алла Тағала маған айтып жатыр да, сол арқылы знак беріп жатыр. Құралай, сен табиғатпен байланысты үзіп алдың деп. По полной программе табиғатпен байланыста болдым ғой. Мальдивта мынандай жердің бәрінде құрт құмырсқағы қаптаған шаянда жүр, басқасы да жүр. Суға шомылайын деп түсікпасаң балықтардың ішінде жүресің, күшті. Одан дельфинге бардым көруге. Прям күшті да, бір қызық таңғалған нәрсем, ол жерде мен құстардан енді бағып ұстап отырған папугайды көрдім, тотықсы көрдім, және қарғалар көп жүр ғой. Мальдивта қарғалар көп жүр, соған таңғалдым. Енді табиғатпен прям сондай етене жақын болдым. Табиғатпен байланысты үзіп алмаңыздар. Әрбір нәрсемен тіпті мысалы бір бөлмеде отырасыз ба, сол бөлмедегі тұрған шкафпен де байланыста болу керек. Әр нәрсенің өзінің энергиясы бар. Сіздің жаңағы анаңыз бір нәрсе тоқып берсе, дәрі сомен байланыста болу керек. Любой өмірде көз алдыңызға не түседі, көзіңізге не ілінет, не көресіз, соның бәрімен байланыста болып үйрену керек. Әр қайсынан әдемілікті сезініп, әр қайсынан энергияны сезініп, әр қайсына қарап, сезініп, ескеп, ұстап көріп, рахаттанып үйрену керек та. Прям табиғатпен 7 күн бойы керемет байланыс болды. Мен түсіндім, табиғатпен байланысы мазайып кеткен екен. Одан кейін Алламен байланыс болды. Мен суда жүзуді білмеймін. Бірақ неде, Мальдивтің суы тап таза ғой, тұп тұнық. Сөйтіп бетім звездочка болып жатқанды білем. Етпетімнен де жатам, шалқамнан да екі аяғымды, екі қолымды жан жаққа жіберіп қойып, звездочка болып бетіп судың бетінде қалқып жатқанды қолымнан келеді. Сөйтіп сағаттап жаттым ғой, бір сағат, екі сағаттап жаттым судың үстінде. Білесіздер ма, Алламен байланыс жасадым сөйтіп. Алладан қалағанымды тіледім. Алла Тағала мына жатасың ана аспан көк пенбек та төбеңде тура бет алдыңда тұрды. Маған осы көктің биіктігіндей санама биіктік берші деп тіледім. Өзіме, балаларыма, немерелеріме, келіндеріме, жақындарыма, қазақ халқына, бүкіл әлемге сана осындай көктің биіктігіндей сана биіктігін бер деп. Жан дүниеме осы үнді мұхитының тереңдігіндей тереңдік бер деп тіледім. Жаныма, рухыма тереңдік бер.
өзіме бер, бала шағама, келіндеріме, немерелеріме, қазақ халқына, бүкіл әлемге сондай тереңдік бер. Мына әлем қандай кең болса, жүрегіме сондай кеңдік бер. Бүкіл балаларыма, ұрпағыма, жеті ұрпағыма, қазақ халқына, әлемге сондай кеңдік бер деп тіледім. Тура осы тілегіммен бірім Алламен тілдесіп, Алланың зонасына өтіп кеткен жерлерімді есіме алып, е Алла Тағала, мен мынандай жерде сенің зонаңа өтіп, өзімнің пендешілігіммен бір нәтижені өзім жасағым келіп, сөйткен кездерім болды, сол үшін кешір мені, біліп істеген күнәларымды, білмей істеген күнәларымды, тағы да болашақта мүмкін істеп қоюым мүмкін күнәларымды кешірші мен деп, сол жерде бірім ерекше бір Алламен байланыс болды. Ешқандай маған бір кедергі келтіретін, еш нәрсе жоқ. Просто судың дыбысы, прям релаксация болды. Прям шалқамнан жатып алып, Алламен тілдесіп, адамда білесіздер ма, не үшін депрессия болады, адам не үшін стресске түседі, не үшін страдать етеді, Алламен байланыс үзілгеннен кейін страдать етеді. Кстати, бүгін жұма, жұмада тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Бүгін мен де мешітке барып, садақамды беріп, дұға тілегімді тілеп келдім. Үнемі сіздер менің дұғамдасыздар. Өзімнен кейін оқырмандарым, оқырмандарымнан кейін қазақ халқы, қазақ халқынан кейін бүкіл әлемге тілеймін мен. Вот осы нені ережен сақтап алыңыздаршы. Не өзіңе тілейсің, прям соны бүкіл балашағаңа, ұрпағыңа, туысыңа, ең жақын туысқандарыңның бәріне тілеп болғаннан кейін прям қазақ халқына тілеңіздер. Одан кейін бүкіл әлемге тілеңіздер. Алла Тағалам, сен қанша көп адамға тілейсің, соншалықты саған тезірек орындайды. Соншалықты сенің тілегіңді тезірек орындайды. Енді қараңыздар. Мен Мальдивте кәдімгідей өстім. Оны өзім, сіздер сезін аласыздар ма, оны сезін алатын состояние десіздер ма, жоқ па білмеймін. Мен өзім прям сезінем, сезініп жүрмін. Әрине, өте көп энергия жоғалттым проработка кезінде. Восстановление болып жатыр, почти жақсы восстановиться еттім. Сол үшін де мен ол жақта көп эфирге шыққан жоқпын, көп байланысқа, WhatsApp, телефонмен сөйлесу, вообще ешқандай байланысқа шыққан жоқпын. Кітап оқыдым, Алламен тілдестім, табиғатпен тілдестім, болды, проработка жасадым. Енді кәдімгідей алдарыңызда өскен құралай. Дәл солай сіздердің де өскендеріңізді қалаймын. Алла Тағалам соны нәсіп етсін. Әрбір әрекеттеріңізден, әрбір істеген жақсы істеріңізден, әрбір ойлаған жақсы ниеттеріңізден, әрбір ауыздарыңыздан шыққан жақсы сөздеріңізбен сіздерді Алла Тағалам өсіре берсін. Біздің өсуіміз не үшін қажет? Біздің өсуіміз болашақ ұрпағымыздың саналы жақсы өмір сүруі үшін қажет. Не только өзің үшін ғана екен деп ойламаңыздар. Мальдив туралы қоятын сұрақтарыңыз болса, қоя беріңіздер, мен енді эмоция туралы ары қарай айтайын. Менің бағанан бері айтып жатқан тілектеріме әумин әумин деп отырыңыздар жандарым. Жүрекшелеріңізді басып қойыңыздар. Ұнап жатыр ма? Энергия берілді ма? Мальдивтен әкелген энергиямды қазір беріп отырмын ғой, сіздерге қабылдаңыздар. Дышите глубокий вдох выдох деп, мына эфир біткенге дейін терең демалып, дем шығарып, демалып, дем шығарып отырыңыздаршы. Көп негативті энергияларыңыз өшеді. Терең демалып, дем шығарып отырыңыздар. Адам дамиды. Мысалы, мен білім алам, дамимын, проработка жасаймын, дамимын, размышлять етем, яғни ойланам, түсінік келеді, дамимын. Міне, білім алу арқылы, проработка арқылы, және түсінік арқылы, размышление дейміз ғой, ойлану арқылы адам дамиды. Дамыған кезде ода эмоционалды және саналы түрде секірістер болады, квантовый скачоктар болады. Түсінесіздер ме? Квантовый скачок. Біздің бұрын әжелеріміз квантовый скачокты мықты жасаған ғой, қайтып дейсіздер ме? Бірінен кейін бір бала туып квантовый скачок жасаған ғой олар. Олардың бала босанған сайын даналықтары көтерілген. Қазір жастар
бір бала туғаннан қорқады. Екі бала туған кезде вообще страх, қайтып оны жеткізем, қайтып өмір сүргізем, қалай оны деген адам қылам деген қорқыныш болады. Ал әжелерімізде вообще болмаған ондай қорқыныш. Олар сөйтіп квантовый скачок жасап отырған. 10 балаға дейін пытырлап туып тастаған ғой. Қорқыныш болмағанда оларда. Қалай жеткізем, үйтем, бүйтем деген болмаған. И әр баланы босанған сайын олардың глубиналары тереңдеген ғой. Даналықтары көтерілген. Түсінесіздер ма? Даналықтары көтерілген. Өздеріңіз байқайсыздар ма? Бала босанбай тұрған кезде қандай болдыңыздар? Бір баланы туғаннан кейін қандай деңгейге көтерілдіңіздер? Екінші баланы туғаннан кейін қандай деңгейге көтерілдіңіздер? Үшіншісі, төртіншісі, бесіншісінен кейін. Квантовый скачок деген сол қыздар. Мына санадағы секіріс, эмоциядағы секіріс қандай екенін қарапайым тілмен түсіндірейін сіздерге. Біздің әжелеріміздің, яғни біздің мамаларымыздың бала босанған сайын сана деңгейлерінің көтерілуі. Кейбір адамдарда қанша бала босанса да, қанша биікті бағындырса да, сана деңгейі көтерілмей қалады. Неге? Боль көп мына жерінде. Мына жерінде программа көп, жан дүниесінде жарақат көп, ауырсыну көп, историялары көп, программалары көп, алгоритмдері көп. Сол үшін олар қиналып қалады. Ал енді жеңіл-желпі болатын болса, олары сана деңгейлер көтеріледі. Әрбір кездескен қиындықтан, бұны бүйтіп түсіндірейін сіздерге, әрбір кездескен қиындықтан өседі. Болы аз адамдар әр кездескен қиындықтан өседі. Ол қиынды ғана ұсақ, түйек, жеңіл-желпі программаларын өшіріп беріп отырады. Өшіріп беріп отырады, өшіріп беріп отырады. Сөйтеді қиындыққа кездескен сайын оның сана деңгейі өсет, өзінің жан дүниесінің тереңдігі, яғни глубокий адамға, кең адамға айнала бастайды. Ал енді сана деңгейі өспеген, глубокий емес, одан ары неге минусқа кетіп жатқан адамдар да болады. Ол адамдарға срочно өздерімен жұмыс жасау керек. Төмен кетпесеңіз де, өзіңіздің сана деңгейіңіз, яғни қалауыңыздағы өмірге қол жеткізуіңіз бітіп, ұзап бара жатса, жолы ұзап, ұзағырақ болып бара жатса, ондай кезде де өзіңізбен жұмыс жасауыңызға болады. Мына эмоцияның мынандай деңгейлері болады. Әркім өздеріңізді осының қай жерінде жүргеніңізді, қай деңгейде жүргеніңізді өзіңізді зерттеп, іздеп отырыңыз, өздеріңізді тауып отырыңыздар. Дауысым қалай естіліп тұр? Дауысым қалай естіліп тұр? Бейнем қалай көрініп тұр? Қос белгісін қойып жүрсеңіздер. Назым ханым маған бір сұрақ қойып жатыр. Сіз көп бала босанғыңыз келмеді ме? Әр адамның аузынан шыққан сөзі семантика, слов деген айтам ғой да сіздерге. Өзінің жан дүниесінен хабар береді. Яғни, Назым ханым, или көп бала босанып, сырадат етіп жүрген адам, или болмаса, көп бала босанбағанына өкініп жүрген адам. Неге? Жас кезінде туып алмады екен. Или болмаса, көп бала тусам не болады деп қорқып жүрген адам. Осы үшесінің біресі. Назым ханым қайсына жатасыз, жазып жіберсеңіз. Дауысым жақсы естіліп тұрса, ары қарай кетейік. Эмоцияның ұялу деген эмоция бар. Өте низко вибрационный. Қазақ екі сөзбен баласын тәрбиелеген, ұят болады, обал болады деген. Ұят дегенді, ұяттың өзінің екі түрі болады. Біреуі бірінші ұят, ол ар мен намыспен көтерілетін ұят. Яғни рухтың әңгімесі. Екінші ұят қорқыныштан эмоциямен көтерілетін ұят. Эмоциямен көтерілетін ұят ол низковибрационный. Ол сізді өсірмейді, керісінше өшіреді. Өзіңізді көрсетуден ұялсаңыз, сөйлеуден ұялсаңыз, бір жұмысты бастаудан ұялсаңыз, күйеуге шығудан ұялсаңыз, өзіңізді проявлять етуден, әдемі киінуден ұялсаңыз, өзіңіздің пікіріңізді айтудан ұялсаңыз, бұл төменгі толқындағы ұят. Бұл ұят болады деп, жаңағы ұятты распознавать етпей, барлық жерге ұят-ұятты қоса беруге болмайды.
бұл сіздің эмоцияңыз, өте төменгі толқындағы эмоция, ұят деген. Ал енді мысалы, сіз қазақтың қызына қысқа көйлек киюге болмайды, ұят болады десеңіз, бұл ардың әңгімесі, рухтың әңгімесі. Бұл жоғары вибрационный. Ей, сен қазақсың ғой, неге арақ ішесің десең, бұл жоғары вибрация. Бұл ардың әңгімесі, түсіндірістер ма? Ал ұят болады деп, өзіңді проявлять ете алмай бет, бастырылып отырсаң, ол төменгі вибрация. Эмоцияның төменгі деңгейі бұл. Түсіндірістер ма? Одан кейін, кінәлау сезімі деген сезім болады. Өзіңді кінәлау. Мен үйтпеуім керек еді, ажыраспауым керек еді, балан туып алуым керек еді, осыған күйеуге шықпауым керек еді, өзіңді кінәлау, өкіну, кінәлау, бір-бірімен бүйтіп нетіп жатады, миксовать етіп жатады. Ана киімді алмауым керек еді, мында отырмауым керек еді, мында тұрмауым керек еді, анамен сөйлеспеуім керек еді, бүйтпеуім керек еді, сөйтпеуім керек еді, үйді сатпауым керек еді, машинаны сатпауым керек еді, мынаумен араласпауым керек еді, анаға бермеуім керек еді, мына жерге келмеуім керек еді. Кінәлау сезімі. Бұл да өте төменгі толқындағы вибрациядағы эмоция. Егер осы кінәлау сезімі бар болатын болса, ылғи да бір нәрседен ұялып жүретін болсаңыз, бұның барлығы сіздің эмоция деңгейіңіздің төмендігін көрсетеді. Бұл нәрселердің адамда болғаны нормально деп ойлайтын шығарсыздар. Нормально, бірақ умеренный болу керек. 100% ұятсыз болып кетпейді адам. 100% өзің кінәламайтын, мынандай дерзкая болып кетпейді. Бір какой-то бір өзінің дозасы ғана болу керек. Кішкентай ғана. Бәрін удалить етіп тастау мүмкін емес. Сонда сіздің эмоцияңыздың мына кінәлауды, мына ұялуды, қорқыныштар ғой бұның бәрі, өшірген кезде эмоцияңыздың деңгейі көтеріледі. Эмоцияңыздың деңгейі көтерілген кезде, сіздің сана деңгейіңіздің көтерілуі оңай болады. Сана деңгейіңіз көтерілген кезде, сіздің өмір сүру деңгейіңіз көтеріледі. Түсіндіре алдым ба? Кімде не бар өздеріңіз кіріштетіп отырыңыздар, терең демалып дем шығарып отырыңыздар. Терең демалып дем шығарып отырамыз. Одан кейін, кінәлау сезімінің алып келетіні апатия ғой, стресс, депрессия, өзін кінәлаудан тез пайда болады. Одан кейін қайғы мұң. Апатия деген ол энергияның төмендеуі, еш нәрсе керек емес болып қалатын сезім. Одан кейін қайғыра беру, мұңая беру. Қайғырған жақсы көретін выученный алгоритмі бар адамдар бар. Өзінен өзі қайғырып отырады ғой. Ей, ел аман жұрт тыныштан не болды сонша дейсің. Өзінен өзі қайғырып, өзінен өзі реакцияға беріліп, өзінен өзі тезерге қаратып байатын отыратын адамдар болады. Эмоцияңыз төменгі деңгейде. Өзіңнен өзің қайғыра берсең. Анау 40 жылғы бірден кені мысалы, үйіңізді сатып жібердіңіз, ақшасы үй сатып алуға жарамай, құртылып кетті. 20 жыл бұрын. Соны айта беру, қайғыру, выученный алгоритм. Бүкіл телаңызбен, бессознаниеңізбен жаттап алғансыз ана қайғыруды. Қайғырғанды жақсы көресіз. Енді қазір мен осуждать етулеріңіз мүмкін. Бірақ түсінуге тырысыңыздаршы, мен сіздерге пайдалы болу үшін айтып жатырмын. Баяғыдағы бір тастап кеткен жігіт, ажырасып кеткен күйеу, измена жасаған күйеу, сол кездегі изменаны есіңе түсіріп, ана күйеуің 15 жыл бұрын измена жасады, сен омен жаңағы 20 жыл бірге тұрсың, 15 жыл бойы соны ойлап қайғыру. Кешке дейін типа соның бетіне басып жатырмын дейсің, бірақ сен ты любишь қайғыруды. Просто эмоцияң сенің өте төменгі деңгейде. Соны өсіру керек. Соны көтеру керек эмоция деңгейін. Қайғыра бересің, да? Бұл маған измена жасаған, деп. Анау келін боп түсе саған кезіңде енеңнің бүйтіп жүрегіне тық кетіп қалған бір сөзін өмір бойы ұмытпайсыңшы. Оған келін болғанға 30 жыл болды, маған сөйтіп айтқан мен ешқашан ұмытпаймын мен. Кешірмеймін мен дейсіздер ма? Эмоция деңгейің төмен.
ешкімнің ештеңкесі кетпейді, айналайын. Сен эмоция деңгейіңді көтермей, осы төменгі толқындағы эмоциялардан арылмай, проработка жасап, олардың көзін құртпайынша, түп тамырмен жұлып бүйтіп лақтырмайынша баймайсың. Нарахате, намахабате өмір сүре алмайсың. Одан кейінгі эмоция қайғыру, мұңаюдан кейінгі қорқыныш. Яғни мир жестокий, мир опасный деген қорқыныштар. Қорқыныштың 1045 түрі бар. Страх одиночества, страх потеря, страх ненужности, страх обделенности, шеттетілген, ана шеттету, керек емес, өзің керек емес сезіну, жаңағы біреуді өліп қалады деп қорқу, өзім өмірден өтіп кетем деп қорқу, осының барлығы умеренный ғана болу керек. Оның дозасы жоғары болатын болса, бүкіл энергияңызды жейді. Түсіндірістер ма? Кімде бар страх, қорқыныштар? Әр түрлі, 1045 түрі қорқыныштың. Одан кейін желание. Қазір қызық нәрсе айтам. Желаниенің екі түрі болады. Хотелка ғой. Хотелканың екі түрі болады. Біреу низковибрационный, біреуі высоковибрационный. Жоғары толқындағы және төмен толқындағы. Төменгі толқындағы желание ол ақша, ақша хочу, ақша хочу. Маған бер, ақша бер, ақша бер. Ақшаны көп таққым келеді. А, деу төменгі толқындағы желание. Бастық болғым келеді. Елдің бәрін басқарғым келеді. Мен бастық, мен тыңдайсыңдар. Маған бағынасыңдар. Мен деген енелер болады, мен деген келіндер болады. Мен айтқанымды орындайсың деп күйеуін айтатын. Мен айтқаныммен жүресің деп балаларын айтатын. Бұл низковибрационный желание. Үшіншісін айтайын ба? Біреу власть, біреу ақша болды. Үшіншісі не деп ойлайсыздар? Үшіншісі не деп ойлайсыздар? Желаниенің. Низковибрационный желание. Төменгі толқындағы желаниенің үшіншісі не деп ойлайсыздар? Жасыңыздаршы, не деп ойлайсыздар үшіншісі? Айта берейін ба? Жүрек қойыңыздар, жан жаққа жіберіңіздер эфирді. Айта берейін ба? Айта алмайсыздар. Гауһар ханым, молодец. Төсек дейді. Секс. Секс хочу, секса хочу. Я секса хочу. Күйеуім маған көңіл бөлмейді. Өйтпейді, өйтпейді деп айту. Низковибрационный желание. Үш нәрсе. Секс, ақша, власть. Соған жажды тету прям. Хочу, хочу деу. Бай болғым келеді деп ана. Аффирмация айтады ғой біреулер. Аффирмация айтқандарынан көрініп тұрады ғой. Низковибрационный энергияңызды жейді. Адам төсекті нарахате, намахавате через любовь қалау керек. Агрессиямен емес. Власть, яғни біреуге ықпал ету ғой власть деген. Біреуге ықпал ету тоже через любовь болу керек. Келінді бүйтіп тұқыртып, сенен ажырасам деп қорқытып кеуді. Баланы, мен сені тапқам, айтасың, менің айтқанымды орындайсың деу. Бұл низковибрационный эмоция. Бұның барлығы жоғарғы толқындағы через любовь болу керек. Через любовь. Ужас дейді. Не сужас? Шынай өмір ғо. Біздің состояниеміз ғо. Оны мен айтпасам, сіздерге соны түзеу керек. Мен айтпасам, кім айтады? Ажырасам деп қорқыту, низковибрационный эмоция. Аға, ұрсып қалса, әйелдер жеңу үшін ажырасам деп айтады. Сам деле бейтіп, өзер ойланып көрсе, түсінеді, ажыраспайтынын біледі олар. Үйіне ажырасам деп кетіп қалады, сам деле қайтып келетінін біліп кетіп бара жатады. Түсінесіздер ме, шынымен кетіп бара жатпайды. Ол жаңа власть хотят. Күйеуге өзінің айтқанын орындатқысы келіп жүрген
через агрессия, через низковибрационные эмоции, жылап, еңіреп, жертеп, күліп, мен айтқаным болады, қайтсемде деп отыратын адамдар, желание, низковибрационное желание. Түсініңіздер ма? Содан арылу керекпіз. Соның барлығын нарахате, намахабатеге айналдыру керекпіз. Енді ұлы сөзде ят жоқ, мен айтайыншы, менің менторствама келген қыздардың ішінде болды. Кеулермен түсек қатынасына через агрессия баратын. Не хочу! Бар ғой, мына жерде 90% адам отыр. Не хочу! Он хочет, я не хочу! Низковибрационная эмоция. Бүкіл энергияң сол не хочу деп жынданып жүріп, кетіріп жүрсің. Неге не хочешь? Не хотите работать? Сіздің выученный алгоритм бүкіл телаңызбен, бүкіл разуммен, бүкіл сознаниемен, бүкіл подсознаниемен жаттап алған выученный алгоритмдерің. Не хочу! Не хочу деп жүріп, он бала туасыз. Бүкіл энергияңды кетіріп жатырсың да со жаққа. Түсінесіздер ма? Власть, секс, деньги. Желание. Прям жажда деген не? Прям қатты соған. Құмарлық қой соған. Қатты құмар болу. Ақшаны қатты жақсы көресің ба? Через страх, жоғалтық боям, агрессия. Менен алып алады, бермей қояды деген через низковибрационный, агрессивный эмоциялар арқылы. Ақшаны жақсы көресің ба? Сенің эмоция деңгейің төмен. Одан кейінгі ашу, гнев дейміз ғой. Гнев. Ашудың да екі түрі болады. Сол гневті қалай айтсақ, ашудың екі түрі болады. Біреуі ашуланып бүлдіретін гнев болады. Ашуланып бүлдіріп тастайтын ашу болады. Ашуланып намыстанатын ашу болады. Рухтың әңгімесі. Ашуланып намыстанып тұрып бір белесті бағындыратын адамдар болады. Ашуланып тұрып ана махаббатқа құрылған отбасын тасталған шығарып ажырасып кететін, ашуланып тұрып өзінің махаббатпен бастаған бизнесінің бытшытын шығарып тастап кететіндер болады. Банкрот жасайды. Ондай адамдар мынандай сөзінен байқайсың да? Вот мен жап-жақсы жұмыс істеп жүр едім. Сен ғой жыныма тиіп, ақша келмей қалды не? Ашу. Гнев дейміз ғой. Низковибрационная эмоция. Ал сен ашуланып тұрып, намыстанып, жоғары деңгейге көтерсең, ол высоковибрационный, жоғарғы толқындағы эмоцияға айналдырасың. Ашуды, яғни гневті өзіңе қызмет ететіндей қып, намысың мен оны бүйтіп, өзіңді бүйтіп, өсіретіндей қып қолданыңыздар. Түсіндіңіздер ма? Құртпаңыздар төмен қарай ашумен. Келінің ашыландың ба? Мысалы, енең ашыландың дейге. Үй жинамадың деп айтты, дыс жумадың деп айтты. Ашыландырды енең. Біз не істейміз? Одан ары жинамай жатып алады ғой. Жас келіндер жатып аласыңдар ғой. Керісінше жинама деді ма? Жинайын мен жинамадың деп айттым ғой. Жинайын. Өсіреді ол сізді. Жумадың деп айттым, мен жуаламын. Мен жуғанымды білмейді екесің. Жуып тастау. Күйеуің деп салақсың деді ма? Кім айтты сен маған салақ деп? Гнев, ашыланасың ғой. Соны прям на пользу, жоғары вибрацияға көтеру жіберу керек қой. Салақ емеспін мен. Міне, салақ деген қандай болады екен көр. Мен деген кәдімгідей қолымнан бәрі келетін пысық адаммын. Прям намысқа салып жіберіңіздер, көтеріңіздер. Эмоцияларыңыздың деңгейін көтеріп жіберіңіздер. Біз қайтеміз. Одан ары сол біреудің айтқанына жаңағы езіліп, мыжылып, тапталып, жоқ болып кеткіміз кеп тұрады да. Гнев. Одан кейін гордыня, мақтану. Мақтану деген жаңағы кеудесін соғу ғой адамның. Өзгеден өзін артық көру. Гордыня. Енеден өзіңді артық көру, күйеуден өзіңді артық көру, баладан өзіңді артық көру, подружкадан өзіңді жоғары санау. Гордыня. Бұл да төменгі толқындағы. Өзіңді өзгеден күштімін, мықтымын деп ойлау,
өзгені төмендетіп көру көз алдыңда. Бұл гордыня, төменгі толқындағы эмоция. Бар ма сіздерде? Осындай гордыняны махаббатқа айналдыру керек. Айна, сен өзіңді өзгеден мықтымын демей. Мысалы, болады психологтар, мен өзім арқылы түсіндірейін. Мен ешқандай психологтар жамандамаймын. Ешкімнің істеп жатқан ісін құнсыздандырмаймын. Гордыняны жоғалту үшін ешкімді құнсыздандырмай үйренесіз. Қолынан келсін, келмесін, әйтеуір тыраштанып жатыр ғой. Молодец. Оларға признание беріп, яғни өзіңе признание беріп үйренген кезде, сен өзгеге признание бере аласың. Қандай адам біреуді менсінбейді? Қандай адам біреуді өзінен төмен санайды? Өзін мойындай алмаған адам біреуді төмен санайды. Өзгені істегенін құнсыздандырмай, ой, мен оны бүйтіп істеуші едім, сен сүйтіпсің ғой, жасай алмадың, үйте алмадың, бүйте алмадың, әкелші бері, деп біреудің істегенін сын құнсыздандыру, гордыня. Біреуден өзіңді сұлу санау, гордыня. Яғни сен мына ішіңде бір қандай да төменгі эмоция бар. Төменгі эмоция жоқ болса, гордыня болмайды адамда. Өзін мойындау, признание себя өзгелерді құнсыздандырудан сақтайды. Ұмытпаңыздар, өзіңнің, мысалы, ақша табу мәселесі. Қазіргі қоғамда бүйтіп жатқан нәрсе ғой, айтайыншы. Қазір қыздар көп ақша табатын болып кетті күйеулерінен. Гордынялар өседі. Салыстырады күйеуімен тапқан ақшасын. Сөйтеді, күйеу маз ақша табады деп ажырасады. Или болмаса, кешке дейін анам ер адамның миын жейді. Низко вибрационный гордынясымен миын жейді. Еркек боп сен менен көп табу керексің. Сен сондайсың, сен мұндайсың. Әйелдің тапқанын таба алмадың. Гордыня. Сіздің эмоцияңыздың деңгейін төмендетіп тұр. Мен істеген істей алмадың. Бір үйде екі абысын өмір сүрсе, мен осы үйді жинап та, ыдысты жуып та, кірді жуып та үлгірем, анау үштен істемейді. Гордыня. Пожалуйста, жаным, өзің үшін істеп атсың ғой. Ол үшін біреуді құнсыздандырудың керегі жоқ. Мен иттім, мен биттім ана. Көбінесе признаниесі жоқ адамдар, әйелдер, признание іздеп, күйеуден мықты болып өсіп кетеді. Сөйтеді де, оған признание өмір бойы аз болып жүреді. Проработка жасамаса, ол өмір бойы признание іздеп жүреді. Енді ол бөлік тема, оны бөлек айтып беремін, күштілеп тұр. Енді сіздер осы төменгі толқындағы эмоциялармен жұмыс жасаған кезде, сізде эмоцияңыз бүйтіп ақырындап көтеріле бастайды. Ең бірінші сізде батылдық пайда болады. Батылдық сенімділік әкеледі ғой. Мен сенімсізбін деп жүргендеріңіз ойланыңыздар. Низко вибрационный эмоцияларды іштеріңізге тығып қойдыңыздар. Самооценка төмен, сенімділік төмен. Батылдық пайда болу үшін, кез келген істі оңай бастап кету үшін, елдің алдында жарқырап тұрып сөйлеу үшін, өз ойыңды жеткізе білу үшін, күшті қылып өміріңді сүру үшін батылдық керек. Ол батылдықтың бәрін құртып тұратын бағана жоғарыдағы айтылған төменгі толқындағы эмоциялар. Түсіндіңіздер ғой, түсінікті болып жатыр ма? Одан кейін, батылдықтан кейін білесіздер ма? Адамда өмірінде алға жылжу бастайды, басталады. Тапқан ақшаң көбейе бастайды, қарым-қатынасың жақсара бастайды, жүрегіңде тыныштық пайда болады, денсаулығың жақсара бастайды, бетіңдегі әжімдер кете бастайды, көзің күле бастайды, ернің жымия бастайды. Представляете? Бәрі бүйтіп алдыға қарай жүре бастайды. Үй алғың келсе үйің бола бастайды, машина алғың келсе машина бола бастайды. Не ойлайсың, сол оңай келе бастайды. Одан кейін, батылдықтан кейін нейтральность пайда болады.
жаңағы эмоциялардың бәрін өшіресің ғой ақырында проработкамен. Нейтральность пайда болады. Нейтральность деген не? Бейтараптық қой. Море по колено дейді. Деп қарайсың бәріне. Енең ұрсып атса, деп қарайсың. Күйеуің не довольны болса, қош. Айтады, оған энергиямды құртпаймын. Бірақ нарахате, намахабате өмір сүресің. Және өзгелердің өз өмірін сүруге рұқсат ете бастайсың. Қазақтың қыздарымнан да бауырларына тиеседі. Неғып үйтіп өмір сүрмейсің, неғып жұмыс істемейсің, үйтпейсің ба, бүйтпейсің ба, күйеуге де тиеседі, балаға да тиеседі, басқаға да тиеседі. Үйту керек, бүйту керек, сүйту керек. Даже автоматом подружкасының үйінде отырып, күйеуіңе бүйтпейсің ба деп үйретіп отырғанын байқамай қалады да. Бұл гордыня. Енді сол гордыня өшкен кезде уже ел қалай өмір сүреді, оның өмірі ғой. Просто қарайтын болады да. Енді өзі біледі да. Өзі білсін енді не істеймін енді. Оған энергияны құртқым келмейді. Аха-ха деп отыратын состояниеге келеді. Анау бүйтпеді, мынау бүйтпеді, сүйтпеді, бүйтілмеді, сүйтілмеді деген тоқтайды. Представляете? Менде осы нейтральность аз болатын. Өйткені менің миымда мен тройкамын өзім. Постоянно анализ да. Анау болу керек, мынау керек, мынау керек, мынау керек, мынау керек деп жүретін адам болатын. Қазір осы нейтральностьқа бір 50% нейтральностьқа келдім. Болса болады. Болса да қабылдадым, болмаса да қабылдадым. Алла тағалам қайырмен берсін. Деп нейтральностьты дамытқыларыңыз келсе, Алланың жоспары менікінен мықты. Е, Алла тағалам осы киетін көйлегім қайырлы болса маған бұйырт. Осы жүретін жерім маған қайырлы болса бұйырт. Осы алған білімім маған қайырлы болса бұйырт деп Аллаға жауапкершілікті асасың да, нейтральность, яғни сабырлылық қой, альфа состояние. Альфа состояниеге келе бастайсыз. Өзгеге өзінше өмір сүруіне рұқсат ете бастайсыз. Үйтуің керек, бүйтуің керек, күйеуің андай болу керек, күйеу балам андай болу керек. Сен мындай болу керексің деген өте көп талап азаяды. Бес алу керексің деп балаңа тек қана беспен оқытатын осындай нейтральность жоқ адамдар ғой. Мынандай ғана болу керексің, осындай болуың керексің деген. Одан кейін желание тағы да көтеріледі. Бағанағы низковибрационный желаниені айттым ғой. Енді высоковибрационный желаниені айтайын ба? Жаңағы нейтральность пайда болғаннан кейін адамда желание, яғни қалауы көтеріледі. Дамығысы келеді. Білім алғысы келеді. Проработанный болғысы келеді. Бүтін адамға айналғысы келеді. Қазір сіздерге проработкаға келсе, зачем она мне надо деп ойлайтындарыңыз, ана эмоцияларыңызбен жұмыс жасалынбаған. Ананың бәрі бар да, энергияңды жеп тұр. Гордыняң бар, анауың бар, мынауың бар. Маған он деген ана қынсыздандыратындар, гордынясы барлар айтады. О құралайдың айтқаны мамамды айтады, папамды айтады, подружкам айтып береді дейді. Мен дипломированный психологпын ғой. Сіздің жан дүниеңізбен жұмыс жасауды білем. Сіз ана аппендицит болсаңыз мамам кесіп тастай салады демейсіздер ғой, аппендицит неге барасыздар ғой хирургтарға. Дәл сол сияқты ғой. Гордыня жібермейді да проработкаға келуге. Түсініп тұрсыздар ма? Уже жаңағының бәрінен өткеннен кейін содан бүйтіп көтеріледі ғой. Ана эмоцияның деңгейі көтерілген кезде адамда желание ақшаға емес, ақшаға деген қорқынышы кетеді, жаңағы властьқа емес, өзімен жұмыс жасағысы келе бастайды. Дамығысы келеді, өзін танығысы келеді, проработкадан өткісі келеді. Осындай деңгейге жеткілеріңіз келе ма? Именно осы деңгейге жеткізу үшін мен сіздерге 3 күндік сабақ өткім келіп отыр. Именно эмоцияларды удалить ететін. Жаңа жоғары жақта айтылған эмоцияларды удалить ететін, низковибрационный эмоцияларды удалить ететін эмоция деген 3 күндік сабақ өткім келіп отыр. Бұл не үшін керек сізге? Жақсы өмір сүруіңіз үшін, энергияңыз өзіңізде қалып, нарахате, намахабате өмір сүруіңіз үшін, қарым-қатынасыңыз жақсару үшін, өзіңізді бақытты сеніп, дәулетті өмірге даму арқылы, проработка арқылы қадам басуыңыз үшін ең алғашқы әліппе деп қабылдаңыздаршы.
эмоция. Ешқашан болмаған сабақ. Именно осыған проработка жасаймын. Үш күн бойы осы низковибрационный эмоцияларыңызға проработка жасаймыз. Үш күн бойы. Кім қатысқысы келеді, қосып белгісін қойыңыздар. Мен. Ұнап жатыр ма? Одан кейін желание, дамуға желание ашылады дедік қой. Одан кейін жаңағы қабылдау деген эмоция бар. Қабылдау. Адам дамыған кезде, проработанный болған кезде, бүтін адамға айналған кезде, адам бүкіл әлемді ақ-қара түрінде қабылдай береді. Айттым оны, бомждың өзін бар бетінен сүйіп алатындай махаббатпен қарап тұрасың. Сенің жыныңа ешкім тимейтін болады ол. Әлемді әдемі ғып көретін бір көз пайда болады сен, сезім пайда болады. Сол кезде білесіздер ма? Сол кезде ажырасу болмайды. Сол кезде енеге деген жек көру сезім қалмайды. Бастыққа деген қорқыныш қалмайды. Күйеуге деген сенімсіздік, өзіңе деген сенімсіздік, балаңның болашағынан қорқу деген қалмайды. Мен енді ұшақ күнде ондай деңгейге жеткізем деп айтпаймын сіздерге. Бірақ солай жұмыс бастайық. Если кто хочет. Солай жұмысымызды бастайық. Одан кейін қабылдау деңгейі, қабылдау деген эмоцияңыздағы қабылдау деңгейінен кейін интеллект, яғни разум. Разум, ақыл, даналық пайда болады сізде. Бұл да эмоция, даналық та эмоция. Даналық пайда болады. Даналық бүкіл әлемнің мүмкіндігін көретін, мына жеріңізде үшінші көз пайда болады. Любой негативті историядан да, позитивті историядан да, бәрінен тек қана жақсылық көре аласыз ғой. Өмірге шынайы риза болып, шынайы тазарған, шынайы дамыған адамға айналасыз. Эмоцияңыз көтеріледі. Енді сол кезде ғана сізде махаббат ашылады. Біздің дәл қазіргі айтып жүрген махаббат дегеніміз 100% махаббат емес. Балаңызға деген махаббатыңыз, енеңізге, мамаңызға, папаңызға, күйеуіңізге, өзіңізге деген махаббатыңыз 100% емес. Хотя бы соны 70%-ке жеткізейікші. Өзіміздегі бар бір 10%-ті ары кетсе 30-40-50-мен жүресіздер. Сон хотя бы 70%-ке жеткізейікші, мына низковибрационный эмоцияларды өшіру арқылы. Ал махаббат бар жерде әлемге қызмет ету ашылады. Әлемге қызмет ететін, қазақ халқына қызмет ететін, ұлтына, өзіне қызмет ететін адамның жолы навсегда ашық. Қалағаның налегке, намахабате, нарахате орындала беретін болады. Ал енді соның бар орындала бергеннен кейін адамның эмоциясының деңгейі қуаныш. Любой нәрсеге 100% бүкіл тәнімен, жанымен, рухымен қуана алатын состояниеге келеді. Бұл қуаныш жанмен, тәнмен, қуана, рухпен қуана алатын адамға, ол бір үлкен биік деңгей, эмоцияның биік деңгейі, оған материалдық дүние құнды болмай қалады. Яғни саған ақша да, басқа да, сен қазіргі проблема жасап жүрген власть, қазіргі проблема жасап жүрген ақша, бәрі налегке келеді. Оны іздеп жүрмейсің де. Кішкентай нәрсе прям берекелі болады. Вот қуаныш деңгейіне жеткенде эмоцияның. Одан кейінгі ең жоғарғы вершинасы эмоцияның. Просветление дейді орысша. Жарқырау. Жарқырап тұрасыздар. Просветление деңгейінде Димаш жарқырап тұр. Оған материалдық құндылық маңызды емес, ақша өзінен өзі келіп жатыр. Светлый,
бүкіл әлем мойындады. Тура сондай бүкіл әлем мойындайтын нәрсеге жете алмасақ та, ұқсауға тырысуға болады. Өзіміз үшін, жет ұрпағымыз үшін, қазақ халқы үшін, народ, әлем үшін. Не үшін әлем үшін? Біз әлемдегі бүкіл халықты, бірінші қазақ халқын, одан кейін бүкіл адамзат баласын бауырым деп сүйе алған кезде бізден жоғары толқындағы эмоция шашырайды. Соларға қызмет ете алғанда, қызмет етсем екен деп армандағанның өзінде жоғарғы эмоция шашырайды. Сол бізді әр түрлі табиғи апаттардан, зілзаладан, қайғыдан, қасіреттен, мұңнан, аурудан аман сақтайды. Неге Қазақстанда ондай нәрселер көп бола бермейді? Ниеті жақсы ғой қазақтың. Алла тағалам беріп қойған ғой бізге ниетті. Ниеті жақсы. Кез келген ұлтты қиналып жатса соған қол ұшын беруге дайын тұрады қазақ. Кез келген ана жақта жығылып жатқан, сүрініп жатқан адамды сүйеп тұрғызып жіберуге дайын тұрады. Ниет жақсы да. Қазақ халқының ниеті жақсы болғаннан кейін біздің өміріміз өте жақсы. Жан-жақтарыңа қараңдаршы, атын атамай ақ қояйын. Неше түрлі қиындықтар болып жатыр. Сол біздің елімізде жоқ, шүкір Аллаға. Соны одан ары қаратай, болмағанын қаласаңыздар, өздеріңізден бастаңыздар. Давайте будем служить народу и миру. Өзіміз арқылы, өзімізден бастайық. Сіздердің эмоцияларыңызды проработка жасауға көмектесед. Проработка жасайым 3 күн бойы. Нәтиже қандай болады? Нәтиже өзіңізге байланысты. Сіз осы уақытқа дейін қаншалықты жұмыс жасадыңыз өзіңізбен? Қай деңгейде тұрсыз? Сол деңгейден міндетті түрде көтеріледі эмоцияңызда, сана деңгейіңізде. Эмоциямен жұмыс, төменгі толқындағы эмоциялармен жұмыс сіздің сана деңгейіңізді көтеру мақсатында жасалады. Жасасаңыз не болады? Көтеріледі. Эмоционалды сознательный состояниеңіз көтеріледі. Жасамасаңыз не болады? Ештеңке болмайды. Бұл жерде отырсыз, отыра бересіз сол жерде. Кім жасатады? Жақсы өмір сүргісі келетін, қалағанына махаббатпен жеткісі келетіндер жасатады. Кім жасатпайды? Төменгі толқындағы эмоциялардың құрбандары, жертвалары жасатпайды, қатыспайды болған. Қалай үлесістер қанша тұрады деп? Қанша тұрады деп ойлайсыздар? Үш күндік понедельник, вторник, среда. Үш күн өтем, или болмаса көрем, жиналған аудиторияға байланысты көрем, через день өтуі мүмкін. Понедельник өткізіп, вторник демалып, через день өткізуі мүмкін. Бағасы 70 мың. Күшті ма? Бірақ дәл қазір осы эфирде отырғандарға, алғашқы төлем жасағандарға, осы эфирде отырып бүгін төлем жасағандарға көмекшіме хабарласып, 7 мың теңгеден берем 3 күндік проработканы. Сабақ зумда өтеді. Или болмаса, жабық Инстаграм парақшада деді. Мальдивтің энергиясы, бүгінгі эфирдің энергиясы, жұманың энергиясы, Алла разылығы үшін дәл қазір тіркеліңіздер 7000 теңгеден 3 күндік проработкаға. Өздеріңіз білесіздер, мен бүгінгі өтіп жатқан проработкалар 70 мыңнан ғой. Дәл сондай эффекті болады. Оған сіздерге 100% гарантия. 7000 теңгеден бүгін тіркеле аласыздар. Тек қана бүгін. Бүкіл сізді жаңағы арт жағыңыздан ойлаңызшы, көйлегіңіз бар деңізші, ұнды әдемі той көйлегіңіз бар. Сонымен бітіп алдыға қарай басыңа коронаңды киіп алып жүрейін десең, арт жағында мынандай қазық қағылған, шеге қағылғанда, обида, өкпе, ренішпен ана көйлектің етегінің бәрін шегелеп тастағанда алдыға қарай жүре алмайсың. Сол көйлегіңдегі шегенің бәрін түгел жыламыз. Төменгі толқындағы эмоция. Бағанағы санап айтқан эмоцияның бәрімен жұмыс жасаймыз.
Төлеу үшін көмекшінің номерін жазып қояйын. Жабық инстада өтіңші дейді. Көреміз. 8-778-934-90-08. Скрин жасап алыңыздар. Көмекшінің номеріне шығасыздар. Ол кісі сіздерге төлеуге сылқа жібереді. Сылқа арқылы 7000 төлейсіздер болды. Проработка деп. Гауһарға хабарласасыздар. Каспиге салмаңыздар, қыздар. 1 январдан бастап Каспи тексерілетінін білесіздер. Қазірден бастап репетиция жасайық. Каспиге вообще салмаймыз. Тек қана компанияның несіне, счетына саламыз. Шынымен неге арзан? Жаңа жылға сыйлық деп қабылдаңыздар, жұманың құрметіне сыйлық деп қабылдаңыздар, Мальдивке барып келген жаңа құралайдан сыйлық деп қабылдаңыздар. Бұдан кейін бұндай сабақ болмайды. Бұл бір. Одан кейін тағы да айтатын күшті жаңалығым бар. 5-ші поток менторствоға да дәл осындай керемет жеңілдік жасағым келіп отыр. Қалайсыздар ма? Менторствоға тіркелгісі келіп жүргендер бар ма? 3 миллионнан еді ғой. 3 миллиондық менторствоны санаулы ғана адам алам. Қазір 12 айлық рассрочка бар. Соны пайдаланып тіркеліп алам дегендеріңіз, тіркеліп алыңыздар. Санаулы ғана 3 күн уақыт берем. Небәрі 600 мың теңгеден. Тура 1,5 ай жұмыс жасаймын. Бірақ бір ғана айырмашылығы бар. Бұрынғы менторствалардан. 600 мың теңгеге тіркелген адамдар өзгелерге проработка жасап, оны кәсіпке айналдыруына менің техникаларымды қолдануына құқықтары болмайды. Бірақ өздерімен полный жұмыс жасап шығады. Менторства. 3 миллионның сабағын небәрі 600 мыңға тіркеліп алыңыздар. Жаңа жылдың алдындағы сіздерге деген сыйлығым болсын. Мендегі екі күшті сіздерге деген қабыл алыңыздар енді. Алланың берген мүмкіндігі деп қабыл алыңыздар. Шүкір Аллаға деп. Нәтижені Алладан күтеміз. Су тегін. Жеке проработкаға пока скидка жоқ. Жеке проработкаға да жасайын ба? Хорошо, ойланып, жеке проработканың скидкасын мен Гауһарға айтам. Жеке проработкаға келгілеріңіз кеп жүргендер, Гауһарға хабарласыңыздар. Проработка 70 мың. Бірақ бүгін оплата жасағандарға 7000 теңгеден. Ертең ондай мүмкіндік болмайды, 70000 айналады. Тек қана бүгінгі эфирдағыларға 7000 теңге. Маған риза болыңыздар. Бұл жерде эфирде отырғандарыңыз жайдан жай емес. Именно осы мүмкіндікті көрсету үшін Алла Тағалам алып келген шығар осы жерге. Мүмкіндікті пайдаланып қалыңыз. Өзіңіздің жаңа әлеміңізге, жаңа әлеміңізге, жаңа жылда келе жатқан жаңа өміріңізге қадам басыңыз. Жеке кеңеске онлайн да офлайн да тіркелсеңіздер болады. Жеке консультация $1000 3 сағаты. Бүгінгі сабақтан лампочка жанды ма жандарыңызға? Бүгінгі эфирден алған
эмоцияға байланысты инсайттарыңыз бен саналарыңызда жанған лампочкаларыңыз және ризашылықтарыңызды комментарийға жазыңыздар. Эфир ұнаса бүккіл таныстарыңыз бен бөлісіңіздер, таратыңыздар. Жеке проработка, қыздар, онлайн да, офлайн да жасаймын. Өзіңізге байланысты қайсын таңдасаңыз, өзіңіз білесіз. Сіздер уже Каспиге көңіз салып жібердіңіздер ғой. Гауһарға хабарласыңыздар. Үш күн бойы қорқынышпен жұмыс жасамаймыз, низко вибрационный эмоциялардың бәрімен жұмыс жасаймыз. Кеш кірді, майдыңшы қандай сабақ? 70 мыңның сабағын дәл қазір 90% жеңілдікпен 7 мың теңгеге тіркеле аласыздар. Бұйыртса понедельник бастаймыз. Менторство ма, үш күндік па дейді, екеуі де. Гауһардың номері 8778-934-9008. Скрин жасап алыңыздар. Эфир ұнаса, достарыңызбен бөлісіңіздер. Мен сізбін, барлықтарыңызды жақсы көрем. Қимай отырым шығайын десе мен бердім. Елмира ханым көрдім я, келді сіздікі. Не деген от эфир дейді. Алла разы болсын сізге, мен сізбін дейді. Бүгін эмоция туралы, білмеймін, Алладан келген белгі болды негізінде. Эфирде не айтам деген кезде, ең бірінші гордыня түсті ойыма. И арғаратай, не үшін гордыня деп ойладым. Сөнген эмоцияның әкечешесімен таныстырайын да дедім. Жақсы қызымен, жаман қызымен бәрімен. Как всегда, вовремя шыға салдымнан дейді. Төменде көрсетілген номерге WhatsApp-қа жазасыздар. Дауысыңыз әдемі. Қыздар Мальдивтан кейін өзгеріс байқадыңыздар ма? Соны айтыңыздаршы. Маған сіздердің ойларыңыз, пікірлеріңіз өте маңызды. Маған ұстазым айтты. Қатты өзгеріп келгенсің деп. Өзіме білінеді. Одан кейін сіздерден сұрағым келіп тұр. Мына көрсетілген номер Каспи емес, қыздар. Каспи жоқ бұда. Гауһарға хабарласасыздар, сол жаққа жазылады. Шолпан қалайсың? 70 мыңдық сабақты не бәрі 7 мың теңгеге. Қыздар, күшті мүмкіндік қой. Үш күн проработкаласыздар. Бағаны санап бәрін тексеріп тұрып айтып бердім ғой, солармен жұмыс болады. Эфир күшті өтті дейді, су тегін ғой дейді, иә. Қазір брондап қойсаңыздар да болады, 7000 теңге бар шығар қыздар енді. Негізі маған зумымда өткен ұнайды. Егер 100 адамнан көп болып кететін болса, Инстаграмда өтеміз. Запис емес, живой, өмір өтпеген сабақ. Смело тіркеле беріңіздер. Бірінші рет өтейін деп тұрмын. Бұл туралы проработка болмаған. Қайда тұратынын білмей отырмын. Эмоция, проработканың аты эмоция.
эмоция проработкасына қатысам деңіздер, жазыңыздар Гауһарға. Төмендегі номерді скрин жасап алыңыз, Зәуре ханым. Төмендегі номерді скрин жасап, соған WhatsApp-қа жазыңыздар. Мен көмекшімнің номері бар шығар. Өте күшті энергияңыз ұрып тұр, сұлу болып тұрсыз дейді. Ертең тіркесеңіздер болады, түс көнекке дейін. Кешкісін, кешкі уақытта болады қыздар. Өзгеріп сіз эфирде дейді. Үш күнге 7000. Зумға адам не үшін кіре алмай қалады? Гүлима, интернетің нашар болғаннан кейін кіре алмай қаласың. Сол үшін интернетті жақсы жерде отыру керек. Қалай төлеймін, мен Каспиден басқасын білмеймін. Үйретеді Гауһар, оп оңай. Энергия сабағына қатысам 7000 теңгелік деп. Айта берсеңіздерші, 7000 теңгелік, эмоцияға қатысам, энергия емес эмоция екен, эмоцияға қатысам деп. Инстада өтейік дейді. Инстада өтсек, сұрақтарыңызды қоя алмай қаласыздар ғой. Бұлай осылай ғана болады ғой Инстаграм болса. Терапия, я проработка. Мен де розовый кофта алмасам дейді. А, айтпақшы қыздар, жаңа жыл келе жатыр. Сіздер ана нені жақсы көріп едіңіздер ғой, туыстарыңызға подарить еткенге. Как его? Бокс. Бізде бокстар бар. Бокстар бар. 10000 теңгеден көрсетейінші мен сіздерге. Мальдивта жүргенде қыздарым жасап қойыпты мына бокстарды. Ішінде Диордың орамалы, бір Дәулет ханым қаламы, мынау ақша магниті деген қалам, және екі пастасы болады, запаскасы. Мына қалам туралы білмейтіндеріңе түсіндіріп кетейін. Бұл темір кәдімгі сувенирный қалам, өздеріңіз қолдансаңыздар болады. Дәулет ханымның қаламының өз әдемі болу керек. Бай болғыларың келеді, жаман-жаман ручкамен жазасыздар. Мен мойындарыңызға салып жүресіздер, бастарыңызға саласыздар. Диор деген жазуы бар, Диордың жаулығы, орамалы. Және Дәулет ханым күнделігі. Бокстың ішінде жаңа жылға сыйлық қып алсаңыздар болады. Аузым неке бұлай жаппай. Почта мен салу жібереді. Гауһардан сұраңыздар бұны да. Нәзік болып кетім сіз дейді. Мәл қандай күшті. Мынаның ішіне чек салмапсыңдар ғой, Гауһар. Чек салсаңдаршы. Дәулет ханым чек-листін. Кітап жалқауланып жасамай жүрмін ғой, қыздар. Зумда өтсек те, Инстаграмда өтсек те, ең бастысы ол живой өтеді ғой, онлайн болса да живой, өстіп эфирде өтем. Уақытында қатысуға тырысаңыздаршы. Дауысыңыз нәзік болып жатыр дейді. Чек-листі бөлек алуға бола ма? Болады. Бояусыз әдем болып тұрсың. Мен де вообще комплексің бәрі шешіліп кеткен ғой. Қазір құлағымды қалқайтып отыра аламын. Боянбай эфирге шыға аламын. Эфирді сақтаймын. Енді на будущее, жаңа праздникке, жаңа жылға
абысындарыңызға, қыздарыңызға, аналарыңызға, подружкаларыңызға, бастықтарыңызға подарок, новогодний подарок. Күшті ғой? Ол сабақ сақтала ма? Уақытында көруге тырысыңыздар. 8. Гауһарға да сізге де салынбайды. Каспи Голдқа салмаңыздар. Компанияның несін береді, ссылкасын береді. Гауһарға хабарласыңыздар. 8-778-934-9008. Астында прикрепленный болып тұр ғой. Соны скрин жасап алыңыздар. Я нежная, милая, красивая, дейді. Даусыңыз өзгерген. Әдемі болып кетіпсіз, дейді. Рахмет, қыздар. Сабырлы болып отырсыз, дейді. Сіздермен күштілеп сөйлесейін деп, офисқа келдім оғын. Офисқа келіп, жаңа 70 мыңдық проработканың сабағын өткізіп, одан кейін сіздерге шықтым, кішкенді тамағым. Не 4 сағат сөйлеп отырым да, тамағым шаршап тұр, даусым. Даусым кішкене отырып тұр. А так бәрі күшті. Бұндай мүмкіндік берілмейді, перед Новый год. Керемет мүмкіндік қой. Перед Новый год. Әдемісіз дейді. Рахмет, рахмет. Ал жақсы қыздар, мен неге қайтам? Барлықтарыңызды жақсы көрем. Алладан өзіне деген, Алланың өзіне деген махаббатты жүрегіме көп қып құйғанын тілеймін. Және де сіздерге деген махаббатты жүрегіме көп қып құйғанын тілеймін. Өстіп тілекші қыздар, күнде тілек-тілеген кезде, Алла Тағала, өзіме, балаларыма, жақындарыма, жүрегіне, өзіңе деген махаббат құйып қойшы деп. Мен соның жанына арғара продолжениесі, оқырмандарыма деген махаббат құйып қойшы деп тілек келдім Мальдивта. Махаббат болмаса эфирде бейті отырмайды қой адам. 2 сағат болды отырғаныма. Сабақ өтіп, сағаттап отырмайды. Керемет мүмкіндік. Всего 7000 теңге. Мальдивта келген эмоциямды, энергиямды сіздерге берейін. Қол жетпей жүрген адамдарға керемет мүмкіндік деп ойлаймын. Менің проработкама қатысқандарда обязательно қатысыңыздар. Обязательно. Бұл жерде еш жерде берілмеген жұмыс беріледі. Терапия ғой, проработка болады. Практика. Ал жандарым қайырлы түн. Мен сізбін, сіздерді жақсы көрем. Сабаққа бүгін тіркеліп үлгеріңіздер.